Әлем жаңалықтары. Ирактың әскери әуе күштері Сириядағы ислам мемлекеті экстремистік тобының позицияларын бомбалай бастады. Халықаралық ақпарат құралдардың хабарлауынша авиация Сирия мен Ирак шекарасына жақын маңдағы нысандарға соққы берген. Джихадшыларға шабуыл Ирак премьер-министрі Хайдер Абадидің бұйрығы бойынша жасалған. Себебі шенеуніктің пікірінше соңғы уақытта содырлар ел үшін аса үлкен қауіп төндіре бастады. Ал Рейтер агенттігінің деректерінше Ирактық армия соққы үшін F-16 жойғыштарын пайдаланған.